Сәлеметсіздер ме, жағдайларыңыз қалай? Бүгін осындай керемет болып шығатын мантыны мұздатқышта сақтап, оны пісіретін боламыз. Жұмыс жасайтын қыз-келіншектер болса, міндетті түрде көрсін, өте тиімді тәсіл. Ал бастаймыз. Ұнымызға алдымен тұзымызды саламыз, сұйық майымызды құямыз, және де ыстық қайнап тұрған су құямыз. Бұл қамырдың ерекшелігі де осында. Содан соң қасықпен жақсылап араластырамыз. Қолымызды күйдіріп алмау үшін осылай қасықпен араластырамыз. Әркімнің ұны әртүрлі болғандықтан, кей кезде суы аз немесе көп болып қалуы мүмкін. Сондықтан 1-2 жасағаннан кейін өздеріңіз байқайсыздар. Кішкенеден кейін ұнымызды қолымызбен көреміз. Сәл суыған болса, үстінен жұмыртқамызды салып, жақсылап қамыр илеп шығамыз. Жаңағыдай илеп жатқан кезде ұн құрғақ болып жатса, үстінен кішкене су сеуіп жіберіп, қайтадан илейміз. Егерде сұйықтау болып жатса, керісінше кішкене ұн қосамыз, оны 1-2 жасағанда өздеріңіз байқайсыздар. Қамырымыз дайын болды. Енді оны пакетке орап салып қоямыз 1 сағатқа демалдыруға. Жарты сағаттан кейін илеп қайтадан зуалылап қойып, қайтадан пакетке салып қойсаңыздар, әдемі болып шығады. Қамырымыз демалып жатқан кезде біз салмасын дайындаймыз. Картобымызды, пиязымызды және де асқабағымызды турап аламыз. Қалауларыңызша асқабақ немесе картоп қоспасаңыздар да болады. Бірақ пиязды міндетті түрде қосу керек, және де пияз көптеу болса, манты да тәтті болып шығады. Жұмыс жасайтын қыз-келіншектерге өте қажет дүние. Өйткені қонақ шақырып жатсаңыздар, кешкісін жұмыстан келгеннен кейін дайындап қойып, мұздатқышқа қойып, ертеңгісіне жұмыстан келгеннен кейін, егерде қонақ шақырып жатсаңыздар, немесе үйге де бола береді. Мұздатқыштан шығарып, бірден мантаваркаға салып, пісіре саласыздар. Уақыттарыңызға да өте үнемді болады. Мінекей барлығы дайын болды. Картобымыз, асқабағымыз, пиязымыз. Енді алдын ала ет тартқыштан өткізіп алынған фаршымызға жаңағы турап алған картоптарымызды салып араластырамыз. Менде дәл осы мөлшермен 2,5 мантаварка манты шықты. Ертеңгісіне қонақтар келеді, соған алдын ала дайындап қойып жатырмын. Барлығын салып болғаннан кейін тұзымызды, қара бұрыш және де қызыл бұрышымызды салып, жақсылап араластырып аламыз. Яғни салмамыз көп, сондықтан қолмен жақсылап тұзы, бұрыштары араласу үшін қолмен жақсылап араластырып шығамыз. Араластырып болғаннан кейін 1 пияладай сұйық май құйып, тағы да араластырамыз. Осы арада қамырымызда демалып қалады. Араластырып дайындап қоямыз, тұзы бәрі сіңіп тұрады. Мінекей, енді қамырымызды әдемілеп жайып аламыз. Содан соң оқтауымыздың көмегімен қамырымызды орап, мантыға кесуге дайындаймыз. Дәл осылай дөңгелек күйінше кесіп, 4 бұрыш етіп, үстінен салмамызды салып, бірден бүге берсеңіздер де болады. Немесе осылай оқтаумен орап, кессеңіздер де әдем болып шығады. Қамыр өте әдемі болады. Осылай қолмен өлшеп кессеңіздер, мантылардың барлығы бірдей көлемде болып шығады. Ешқандай линейкамен өлшеп, немесе қамырмен былай үстіне қойып өлшеудің қажеті жоқ. Дәл осылай қолмен өлшеңіздер. Сол кезде уақытта көп алмайды.
Енді 4 бұрыш етіп кесуге дайындаймыз. Барлығын дайындап, сәл кішілеу болған қамырларды да кесіп бір-біріне жалғап қойсаңыздар болады. Бұл кезде де дәл осылай қолмен өлшеп кесеміз. Егерде үлкендеу қамыр керек болса, мына бас бармағымызды сәл ашсақ, сол кезде қамырымыз да үлкен болады. Қамыр өте әдем болып шығады. Не қараңыздар, бір-біріне жабыспайды да, бөлек-бөлек әдемі болып шығады. Қолға да өте жағымды қамыр. Енді осы қамырларымызды біртіндеп қойып, үстінен бір ас қасық салмамызды салып, барлығын әдемілеп бүгіп шығамыз. Бұл тәсіл бір өте керемет, көп уақытты алмайды. Ертеңгісіне қыз келіншектер біледі, қонақ шақырған кезде істейтін салатымыз бар, жаятын дастарханымыз бар, үйдегі кішкентай балдар бар. Оларда біраз уақыт алады. Сол кезде осылай мантымызды бүгіп жатпаймыз. 1,5 сағат бұрын алып, мантаваркаға салып, майлап қоямыз да, бірден отқа қоямыз. Тез арада пісіп шығады. Өзім осылай жасадым, өте керемет, өте дәмді болып шығады. Содан соң осындай мантаваркаға бірден салып, мұздатқышқа қоя береміз. Себебі, мынау морозильник егерде мұздатқышымыз кішілеу болса, осылай мантаваркаға қойған ыңғайлы, көп орын алмайды. Бірінің үстінен бірін қойып, мұздатқышқа қоя береміз. Астына пищевой пленка немесе пакет қойсаңыздар да болады, одноразовый пакет. Мінекей жаңаға бір зуаладан осы 3 мантаварка манты шықты. Міне қараңыздар, барлық көлемі де бірдей, өте әдемі болып шығады. Содан соң мантаваркаға қойған бірден білесің неше манты шығатын. Басқа ыдысқа қойсаң, мысалға, қанша мантаварка шығатын білмейсің, ал бұдан бірден біле бересің. Мына екінші мантаваркам осы. Мұздатқыштан аламыз да, осылай мантыларымызды алып аламыз алдын ала. Содан соң мантаваркамызды майлап, мантыны, мысалға, қатып тұр ғой, осыны жай ғана майға батырып қоясыздар. Сол кезде асты жабысып қалмайды. Өте әдемі болып шығады. Мінекей дәл осылай мантымызды батырамыз, және де жай қоя саламыз. Сол кезде жабысады деп қорықпайсыздар. Видеом ұнап, пайдалы болып жатса, арнама тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыра кетіңіздер. Ол мен үшін өте маңызды, және де мені қолдап кетіңіздер. Барлығын тізіп болғаннан кейін бетін майлаймыз да, мантаваркамызға салып, отқа қоямыз. Мінекей мантымыз дайын, өте керемет, дәмді, асты да жабыспайды, бір-біріне де жабыспайды. Өте әдемі болып шығады. Тез арада осылай мантымыз дайын болды. Астарыңыз дәмді болсын. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Өте керемет тәсіл. Сау болыңыздар.